Армысыздар, құрметті көрермен қауым, эфирде ашығын айтайық хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымына Аманат партиясы қоғамдық қабылдау тақырыбы арқау болып отыр. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалы қоғамдық қабылдау бөлмесінің меңгерушісі Ақманат Ахметқызы. Ақманат Ахметқызы, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба, Гүлмира? Бірінші сұрағымызды жалпы осы Аманат партиясының қоғамдық қабылдау бөлмелерінің жұмысы, тынысы туралы бастасақ, жалпы қандай өзгерістер орын алды? Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Осы жылдың наурыз айында өткен Аманат партиясының кезектен тыс 22-ші съезінде партия төрағасы, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сайлаушылармен кері байланысты күшейту керектігін айтып, ол үшін қоғамдық қабылдаулардың барлық потенциалын іске қосу керектігін атап өтті. Бұл жерде біз азаматтарды мобильді қабылдау ұйымдастыру, еліміздің шалғай ауылдарына барып халықпен кездесіп, және де облыстағы ірі кәсіпорындарда қоғамдық қабылдау бөлмелерін ашылу туралы тапсырма берілді. Рахмет. Жұмыс бабына байланысты, мысалы, шалғайда жатқан елді мекендерге шығасыздар, иә? Ауыл аймаққа барасыздар, қарапайым халықпен кездесесіздер. Осы жерде қарапайым халықтың жаңағы базынасы не, ортақ мәселелері қандай, осы жөнінде айтып өтсеңіз, халықтың толғандырған мәселелер туралы. Осы тапсырманы орындау барысында біз наурыз айынан бастап 7 ауданның 7 шалғай ауылдарында мобильдік қоғамдық қабылдау жұмысын ұйымдастырдық, қабылдаулар өткіздік. Бұл жерде негізгі барлық 7 ауылдың барлық халықтың барлық көтеріп отқан сұрақтарының бірі ол ауылдарды сумен қамтамасыз ету. Ауыз сумен қамтамасыз ету. Енді орталық ауыз су ауылда болғандықпен ол жаңағы су желілерінің күрделі жөндеуді керек ететіндігі 50 жылдан бері астам жыл бойы күрделі жұмыстар жасалмаған, тозғандығы туралы көп елдің сұрақтары туындады. Және ауыл көшелерін жарықтандыру, ауыл көшелерін жөндеу туралы сұрақтар көбінесе көтерілді. Бұл жерде тағы айтып кететін жағдай, ауыл тұрғындарының тағы бір сұрағы көбінесе көтеріліп жатыр. Ол әйелдердің зейнеткерлік жасқа шығу жасын төмендету бойынша. Және де барлығымызға белгілі ауылдардағы кадрлық мәселе көтерілуде. Кадрлық мәселе жұмыспен қамту. Ауыл жерде мысалы бір кәсіпорын болса, ол жерде барлық ауылдың тұрғындары жұмыс істей алмайды. Көбінесе ауылдың 20-дан пайызы былай жұмыссыз жүргендер. Айтады ғой, жаңағы самозанятый деп өз қоражайындарында жаңағы шағын өзінің ауыл шаруашылық жұмысын жүргізеді, жаңағы біраз қара мал, ірі малдары бар, сонымен жұмыс істейді. Тағы кадрлық мәселе ол жаңағы медицина, жаңағы саласы бойынша да мамандардың тапшылығы. Көп ФАП бар ауылдарда, иә, ол жерде жаңағы нақты жоғары деңгейдегі медицина саласының врачтары жоқтығы да көтерілуде болды. Ақманат Ахметқызы, жаңағы шалғайдағы ауылдардың мәселелерін айтып өттіңіз, ауыз су дедіңіз, жолдың жырын айтып өттіңіз, иә, жарықтандыруды айтып өттіңіз, сонымен қоса кадр тапшылығы дедіңіз, осыған тоқталып кетсеңіз. Кадр тапшылығы бар. Бізде көбінесе ол ауылдарда орналасқан ФАП, жаңағы акушерлік пункттар бар ғой, сол жерде жоғарғы саладағы айтады ғой, высшая категория врачтары жоқтығы. Кейбір кезде қалаға, ауданға, аудан орталығына баратын мүмкіндіктері жоқ, сондықтан ауылды жерде сондай жаңа квалификациясы жоғары врачтардың болғанын талап етіп отыр халық. Және де тағы айтатып кететін жағдай, әлеуметтік нысандар, мектеп, мысалы айтсақ, мектеп, жаңағы ФАП дедік, ауылдық мәдениет үйлері бар, солардың да күрделі жөндеу туралы да мәселелер көтерілуде. Бұл жерде жаңағы апаттағы жағдайдағы мәдениет үйлері бар екен, соны күрделі жөндеуден өткізуді талап етіп отыр ауыл халықтары. Ондай сұрақтар, тағы да басқа жеке мәселелер бойынша көптеген сұрақтар қабылданып, бізбен қолға алынды. Ал жалпы сонда қанша адамнан өтініш, тілектерін қабылдадыңыздар, және де осы ауыл халқының мәселелері, иә, қай уақытта, қаншалықты жылдам шешіледі? Гүлмира, бұл жерде айтайын, 80-нен астам бізге өтініш түсті осы қабылдау барысында. Нақты сол жерде шешілген 18% шешілді.
сұрақтардың кейбір сұрақтар жаңа мен айтып кеттім ғой, ауыл сумен қамтамасыз ету, жол көшелерін жөндеу бойынша бұл сұрақтар енді бір күнде немесе бір айда шешілетін сұрақтар емес қой. Тиісті жаңағы сметалық жобалар құжаттарын дайындау, жобалық құжаттар дайындау, оны жаңа тиісті мемлекеттік органдарға ұсыныс, заявка, қаражат бөлу бойынша ұсыныс беру, сұраныс беру, оның өзі әрқартай бір айлық емес 9 айға дейін созылатын көлемдік жұмыстарды талап етеді. Конкурстар өткізіледі, жаңағы мемлекеттен ақшалу дегеніміз ол бір күнде, екі күнде шешілетін сұрақ емес қой. Сондықтан бұл сұрақтар жаңа қабылдаудың соңында біздің партиялық деңгейде хаттама жүргізіледі. Ол хаттама тиісті мемлекеттік органдарға жолданып, оның әрі қарата шешілуін біздің партия қолға алатын болады. Және қабылдау соңында депутаттар біздің бұл жаңа мен тағы айтып кетейін, жаңа атап өтпедім. Жаңа мобильдік қоғамдық қабылдаудың құрамына біздің облыс, аудан, қалалық деңгейіндегі депутаттар кіреді, және осы облыстық деңгейдегі мемлекеттік органдардың басшылары кіріп отыр. Ол нақты ол дегеніміз мына жерде ауылдың кісілері, адамдары облысқа келіп, облыстың депутаттарына немесе мемлекеттік органдарға келіп, жаңа жол ақысы бар, арғатай бір қаражаттар бар, ондай мүмкіндік көбінде туындай бермейді. Сондықтан біз осындай құрамды жасақтап, сол ауылдың халқын тыңдап, осы мәселелерді қолға алып, және де арғартай қарайтын сұрақтар, талап ететін сұрақтарға депутаттарымыз депутаттық сауал дайындап, жоғарғы министрліктерге жолдайтын болады. Осылайша шешімін табатын болады. Иә, осылайша әрине шешімі табылып, халықтың жаңа әлеуметтік тұрмысын жақсартуға деген, бұл деген партия атынан қосқан үлесіміз деп ойлаймын. Жаңа кадр тапшылығына байланысты, мысалы ауылға егер де мысалы қаладан, облыстан жас мамандар баратын болса, оларға жағдай жасалынады ма? Әрине, біздің мемлекет тарапынан бағдарламаларымыз бар ғой. Дипломмен ауылға деген бағдарламамыз бар. Бұл жерде жас маман өзінің дипломмен ауылға барса, жаңағы көтерме ақшасы бар, тұрғын үймен тұрғын үй алатын жаңағы жеңіл түрде несие алу мүмкіндігі бар. Бұл тарапынан енді ауыл деңгейінде ауыл әкімдері жан жақты жаңағы жас маманды қолдау көрсетіп, көмектесуге дайын отыр. Яғни ауылда жұмыс бар. Ауылда жұмыс бар. Жаңағы білім саласында, медицина саласында. Жаңа мен айтып кетейін, тағы вот бір сұрақтың бір негізі аптека жоқ деп айтып отыр да. Бұл жерде аптека жоқтығы ол жаңағы денсаулық сақтау бағдар саласы емес, бұл жерде ауыл тұрғындарының өзінің жеке кәсіпкерлікке өз-өзін бейімдеу керек. Яғни біздің үкімет тарапынан бірнеше жағдай жасалатын бізде бағдарламалар бар. Ол мысалы ауыл тұрғыны, жұмыссыз ауыл тұрғыны жаңағы ауданға барып, бізде ауданда әлеуметтік саласы бойынша отделіміз бар, соған барып ол сұраныс жасаса, ол отделдің өзі жаңағы үкіметтік қаражатқа ол адамды оқыта алады. Фармацевтика жағынан тиісті мамандыққа жаңа бір жарым жылдық па, екі жылдық па, 11-ші сыныбы бар, аттестаты бар адам келсе, сол бір жарым екі жылдық оқыту жаңа колледж, облысымыздың колледждерінде оқытып, ол сондай жаңа диплом алады. Оған ол кісінің қаражаты кетпейді. Тікелей үкімет оқытып, оған стипендия төлеп, жол ақысын да төленеді. Яғни ондай бағдарламалар бар. Әрбір адамның мүмкіндігі бар сондай бағдарлама бойынша оқып, өзінің ауылына керекті маман алып, керекті қызмет атқарылады аптека. Сонымен қатар енді өзіңіз білесіз, ауылда ол күнде-күнде бар, кісі бар, дәрі ала бермейді ғой. Екі, бір рет барар, жұмасына екі рет барар. Сондықтан біздің жаңағы қабылдау барысында өзіміз жаңағы ақыл кеңес бердік қой, сол жаңағыдай барып оқып келсе, тағы жаңа курс, массаж курсын алады. Қосымша курстар оқып, ауылда жаңағындай кабинет ашып, оған ол деңгейде мысалы, ол мысалы сұрақтар көтерілгенде аудан деңгейіндегі ауруханалар тиісті жаңағы кабинет беріліп ауылда. Оған дәрі дәрмек аптекаларымен да жаңағы реализация дейді ғой, жаңа сатуға мүмкіндігінше көмек беріп, өз қамқорлығын алып қолдау көрсете алады. Бұл жерде тек қана адамның айтады ғой, өзінің ниеті, өз ниеті болу керек. Ниеттенсе ол жағынан үкімет тарапынан ешқандай кедергі болмайды, қолдау көрсетіліп, нақты сол адаммен жұмыс жасап, аптек ашылуға септігін тигіземіз. Бұндай да түсініктеме жұмыстарын жүргізіп, адамдарды еңбекке баулып, және көп ауылдың проблемасы ауылдың өздерінің халқының белсенділігін айтады ғой.
жоғарылату, иә, сондай бизнесте. Да, да, бизнесті жоғарылату. Басқа да салада жаңа бизнес ашу ауылда мүмкіндігі бар. Әр адамның тек қана жаңа ниеті болса, үкімет тарапынан қолдаулар, қолдау көрсететін бағдарламалар өте көп. Сол бойынша мемлекеттік бағдарлама көп. Біз жаңа қоғамдық қабылдау, мобильді қоғамдық қабылдау алаңын пайдаланып, сондай түсініктеме жұмыстарын да жүргіземіз. Көп бағдарлама бойынша қандай жаңадан шығып атқан ережелер бар, бағдарламалар бар, заңдар шығып атыр, қандай халықтың мүмкіндігі бар дегендей түсініктерме жұмысын көбінесе жүргіземіз. Ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізіліп тұрады, иә. Жақсы. Жаңа сіз бізге 5 кәсіпорын туралы айтып өттіңіз. Яғни осы уақытта облыс бойынша ірі деген 5 кәсіпорында партияның қоғамдық қабылдау бөлмелері ашылды деп айтып өттіңіз. Олар жаңа қаншалықты тиімді, ол жерде қандай жұмыстар атқарылады? Бұл да жаңағы партия төрағасының тапсырмасының бірі. Біздің облысымыздың 5 ірі кәсіпорында мобильдік қоғамдық қабылдау бөлмелері ашылды. Бұл жерде айтап өтсек, Көкшетау қаласының 2 ірі кәсіпорында, ол Новопек жауапкершілік серіктестікте, шектеулі серіктестікте, Тыныс акционерлік қоғамда, Степногорск қаласында, өздеріңіз білесіз, ЕПК Степногорск деген ірі кәсіпорын бар. Сол жерде, сосын Атбасар ауданында Қамқор Локомотив жауапкершілік шектеулі серіктестігінде және Целиноград ауданының Капитал Проджект серіктестігінде де осы 5 кәсіпорында біздің бастауыш партияның қабылдау бөлмелері ашылды. Бұл жерде ең басты біздің ерекшелігі, жаңағы бұл ірі кәсіпорындарды өздеріңіз білесіндей ауысыммен жұмыс істейді ғой жұмыскерлер. Сондықтан жаңа бір ауысымда істегеннен кейін екінші күні демалады жаңа жұмыскер. Ол да былай өзінің жаңа үй шаруасын жасайды, жаңағыдай айтып отқандай мемлекеттік органдарға, біздің партияға келіп, депутаттарға барып, көбінесе өз сауалдарын, өзінің мұқтажын айта алмайды. Сондықтан біз жаңағы кері байланысты нығайтып, күшейту үшін сол кәсіпорындарға партияның атынан барып, ертерек хабарландыру жасаймыз. Сосын түскен өтініштер бойынша тиісті мемлекеттік органның басшыларын алып, әр деңгейдегі мәслихат деңгейін, мәслихат депутаттарын алып, топ құрастырып, сол жерде қабылдаулар өткіземіз. Бұл жерде бұл акциялық емес қабылдаулар. Бұл партия ұйым кәсіпорындарда бұл жүйелі түрде отырады. Яғни біз арнайы кесте бекітіп, сол кесте бойынша ай сайын осы 5 кәсіпорында партияның қоғамдық қабылдау бөлмелері жұмыс жасайтын болады. Яғни азаматтарды қабылдайды. Азаматтарды қабылдап, бұл жерде біз осы ашылу кезінде 5 қабылдауды өткіздік осы кәсіпорындарда. 50-ден астам бізге өтініш түсті. Бұл қабылдаулар енді жұмыскерлер болғандықтан, енді қала деңгейінде көп отырады. Сондықтан бұл адамдардың сұрақтары көбінесе жеке мәселесі бойынша. Сапалы жаңағы медициналық көмек көрсету бойынша, көбінесе білесіздер, қазір ОСМС дейді. Ол жерде кезек, сақтандыру бойынша кезекте тұру керек, мысалы, тезірек, мысалы, УЗИ, тағы да басқа жаңа сараптамадан өту үшін дәрігер жаңа көп адамның көп болғандығынан ба, білмеймін, кезекке қояды екен. Ол адам көбінесе ол кезекте тұрғысы келмей, тез өткісі келеді. Сол кезде енді қалтасынан ақша шығарылып, сондай сараптамалар жасайды екен. Сол мәселе бойынша көбінесе, сосын пәтер жалдау, үй мәселесі бойынша көбінесе сұрақтар болады. Баспанамен қамту. Жаңа мен атап өттім ғой. Көптеген бағдарламалар шығып жатыр. Сол қоғамды қабылдау алаңын пайдаланып, сол жерде де біз түсініктеме жұмыстар жүргізілді. Яғни мен ойлаймын, бұл қазір бірден болмаса да кейінірек өзінің бір байланыстың нығайту мәселесі бойынша кейінірек біз нәтижесін көре бастаймыз. Өйткені ең басында болғаннан халық бірден ашылып, бірден келе қоймайды. Бұл жұмыс жүйелі тұр болғандықтан әр қабылдауда әртүрлі сұрақтар көтеріліп, және де ол сұрақтардың барлығы біз жоғарылыққа жіберіліп, тиісті ұсыныстар алып, оның оңтайлы шешілуін ары қаратай қадағалап, халықпен кері байланысымыз енді бұрыннан да жаман ары қаратай дами береді деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Ал енді бүгінгі күні партияның қоғамдық қабылдау бөлмелері тағы да қандай бағытта жұмыстар атқарады, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді біздің қоғамдық қабылдау партияның өзі міне 2019 жылдан бастап жұмыс атқарып келатырмын. Жүйелі түрде өткізіледі. Қабылдаудың бізде өзіміздің жаңа қоғамдық қабылдау алаңында тақырыптық қабылдаулар бар. Ол өзіміздің қоғамның әлеуметтік
жаңағы осал топтар бар ғой, бұл жерде мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар, егде жастағы азаматтарымыз бар, көпбалалы аналарымыз бар, аз қамтылған отбасыларымыз бар. Сол топтарға және де қоғамның басқа да топтарына біз арнайы тақырыптық қабылдаулар өткіземіз. Партияның өзі алдында осы эфирге қабылдаулар туралы айтқан тақырыптық. Бұл жерде жаңағы бақытты отбасы жобасы аясында, ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында, кедергісіз келешек жобасы аясында партияның бізде арнайы тақырыптық қабылдаулар өткізеді. Мысалы, бұл қабылдаулардың басқа қабылдаулардан ерекшелігі, бұл тікелей жаңағы диалог форматында өткізіледі. Яғни аталған сұраққа тиісті жауапты органдар шақырылып, келген адам халқымыз, жаңа адамдарымыз қабылдауға келген тікелей сұрақ-жауап ретінде диалог форматында өткізіледі. Мысалы айта кетейік, жуырда біздің өткізген Көкшетау қаласының осал топтарына біздің жаңағы мемлекетіміз жаңадан шығарған, айтып кеттім ғой жаңа түсініктеме, аз қамтылған азаматтарға тұрғын үй көмегін тағайындау және жалдау ақысын субсидиялау атты бағдарламалар бар ғой мемлекеттен шыққан. Сол жаңа форматта басталып жатыр ол бағдарламалар. Соны біз жаңағы біздің жаңа айттым ғой осал топтар мүмкіндігі шектеулі жаңа жалғыз басты аналар, көп бала аналарға арналғандықтан біз осындай тақырыптық қабылдау өткіздік. Ол жерде жаңағы сұрақ-жауап арқылы көптеген мәселелер талқыланып, жаңа бағдарлама болғанмен де халықтың бұл жерде әрі қартай туындайтын мәселелер бар екен, проблемалық. Мысалы, көбінесе бізде жеке меншік, жеке тұлғаларда пәтер жалдап отыр ғой. Ол жеке тұлғалар көбінесе салыққа байланысты ма, басқа да өздерінің жаңа себептері бар ма, жаңағыдай келісім шартқа тұрғылары келмейтінді мәселелер бар. Сосын жаңағы біз енді қазір айтып жатырмыз ғой, көмек үкіметтен беріледі, бірақ проактивті форматта дейді. Жаңағы адам өзі талпыну керек. Мысалы, шамасы келгенше жұмыс жасау керек. Сол жұмыс істеп жатқан ақысы төмен жаңа пәтер жалдауға жетпесе, бұл жерден вот үкімет тарапынан жартылай сол пәтер ақынын жартылай ақысын субсидиялайды. Яғни ақшалай көмек көрсетіледі, иә, сол адамға. Сондықтан біз енді бұл жерде біздің партия тарапынан алан жасап, тиісті органдарды шақырып, халықпен түсініктірме жұмысын жүргізу. Бұл арнайы тақырып. Және де жуырда біздің осы қоғамдық қабылдау бөлмесінің алаңында ауыл шаруашылығын өкілдеріне арналған дөңгелек стол өткіздік. Бұл жерде де жаңадан осы жылдың қаңтар айынан бастап жаңадан бағдарламасы бекітіліп жатыр. Бұл мал шаруашылығын жүргізу үшін жайындылық пен және шабындық алқаптарды алу механизмдері туралы дейді. Біз жайылымдық жерлер туралы. Бұл енді біздің облысымыз аграрлық облыс қой, сондықтан көбінесе осындай сұрақтар туындағаннан кейін біз сондай дөңгелек жасап, стол жасап, бұл жерге мемлекеттік органдарды шақырып, түсініктеме жұмысын жүргіздік. Ауылдағы шағын қожайындар, бұлардың үлкен сұрақтары бар екен. Енді жайылымдық жер жоқтығы, тапшылығы байланысты, немесе мал азығы бар. Енді бір шағын кәсіпорын ашса, ауыл шаруашылық, бұл жерде оның жаңағы жер жайылымы бар, жеміс шөбі бар, алатын субсидия, несиесі бар деген, оның барлығы көп мәселелер туындайды. Бұл мәселелерді сол жерде жаңа дөңгелек үстелде талқыланып, біздің депутаттар, облыстық мәслихат депутаттары қатысты, талқыланып, жаңағы негізгі деген керек деген ұсынымдар біздің ауыл шаруашылық министрлігіне жіберілетін болады. Жақсы, Ақмарал Ахметқызы, бағдарламамызға берілген уақыт аяқталуға жақындап қалды. Уақытыңызды бөліп, сырлы сұхбат жүргізгеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Осы эфирді пайдалана отырып, ауыл халқына, жалпы ақмолалық көрерменге айтарыңыз болса, сөзіңіз аузыңызда. Жаңа атап өткендей, біздің мобильдік қоғамдық қабылдауы біздің осы сәуір айында 10 ауылға жоспарланып отыр. Соның 2 ауылын біз өткіздік. Енді осы сәрсенбі күні Зеренді, Сандықтау аудандарына барып, осы аудандардың 2 шалғай ауылдарына барып халқымен кездесеміз. Енді жалпы айтып отырсақ, бұл біздің енді үкіметтік органдарға жасап отқан өзіміздің енді ықпалымыз, әсеріміз шығар, халықпен кездесіп, халықтың қал жағдайын біліп, көтеріп отқан жаңа проблемалық сұрақтарын жоғарғы деңгейге жеткізіп, мемлекеттік орган мен партия халықтың арасындағы біз партия алтын көпірі болып есептелеміз. Енді жұмысымызды ары қаратай жалғастырамыз. Еліміздің өркендеуі, гүлденуі үшін әлі де талай істейтін жұмыстарымыз алда деп ойлаймын.
Жақсы, рахмет, еңбектеріңіз жемісті болсын дейміз. Осымен қадірлі көрермен қауым бағдарламамыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.